Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Біздің каналға қош келдіңіз. Осы хабарламаның астына бір емес ондаған лайк бассаңыз оған тұрарлық. Әнші Нұржан Қалжан марқұм досы Руслан Бөленбайдың өмірін жалмаған жол апатын есіне алды. Әнші бұл туралы Жұлдызды шаңырақ бағдарламасында баяндады, деп хабарлады Түркістан қызы. Әнші ол күн мәңгі есінде қалатынын айтады. Оның қасында көлікте марқұм досы Руслан Бөленбай мен Бауыржан деген жездесі және Гаухар деген журналист қыз болған. Рөлде мен отырдым. Түнгі сағат 3:00 шамасында жол апаты Жамбыл мен Гагарин көшесінің қиылысында болды. Мен соққан жоқпын, мені келіп соқты. Қысқасы Алматыға Іңкәр деген әпкем жездем бала шағасымен келген. Солармен қыдырып жүргенмін. Руслан хабарласып, осындай жерде отырмыз, келсеңші деді. Жезделеріммен жүрмін, әпкем келіп еді деп едім, ренжіді. Олар ертең Түркияға ұшатын болып жатқан. Әпкелерімді үйге тастадым да, жездемді өзіммен алып алдым. Сөйтіп отырған жерлерінен алып үйлеріне апарып тастайын дедім. Жолдан Бауыржанды аламыз деді. Бауыржан Төле би Розыбакиев көшесіндегі дәмханада музыкант болып жұмыс істейтін. Соған сағат түнгі 2:00-де бардық. Барсақ іші дүңкілдеп жатыр екен. Сыртта 1 сағат күттік. Кафе жабылды. Саксофонның машинаның артына салып жүрдік. Төле би көшесінің бойымен келе жатырмын. Жарақов көшесіне өтіп Гагарин көшесіне оңға бұрылдым. Әңгімелесіп жай келе жатқанбыз. Сол жағыма қарасам жарық келіп жатыр. Жан даусым шыққан кезде ұрды дейді әнші. Айтуынша соққан көлік жол патрульдық полициядан қашып келе жатқан екен. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.